6 баланың әкесі Құралбай Тұрғынбаев аумағы 1.8 соттық жерде тұрған бұл үйді ақпан айында сатып алыпты. 1 миллион теңгеге алған үйді күрделі жөндеуден өткізуге асықпаған себебін де түсіндіруге тырысты. Айтуынша, Қошқарата өзенінің аумағындағы ескі үйлер бұзылады деген ақпаратты естіген екен. Кеше әбден құлапты. Өзен құлапты саң жоқ. Жоқ, бізге хабар берді, мына сосед звондап. Енді арғы бетіне осын зақымы келіп тиіп тұрмасаң да? Ол жаққа онша тиген жоқ, бер қарай құлаған. Ешқандай санитарлық, техникалық нормаларға сай келмейді. Қабырғасы қамқыштан салынған, іргетасы жоқ. Қандай да бір сыртқы күштің әсерінен болмаған. Қабырға қамқышы әбден езіліп, мүжіл өзігінен құлаған. 1940 жылдары салынған бұл үйдің іргетасы жоқ. Саз балшық кірпіштен тұрғызылған баспананың қабырғалары үгітіліп тұр. Екі үйдің ортасында бір қабырға болғандықтан көршісінің үйінің қабырғасы аздап жарылыпты. Енді үй иесі өз күшімен құлаған қабырғаның кірпіштерін тазартып, көршісіне қауіп төндірмейтіндей жағдай жасауға уәдесін берді. Өзім жайлап бұзып, қайтып осы тура орнына қайтып саламын. Документально тұрғызамын. Жасыратын жоқ, жергілікті биліктің ескі қалашық пен Қошқарата өзенінің маңындағы үйлерді бұзып, орнына көп қабатты үйлер тұрғызу жоспарлары жайында айтқанын көпшілік құлағдар. Сол себепті де тұрғындар баспаналарына қандай да бір жөндеу жұмыстарын жүргізуге құлқынсыздық танытып жүр. Нұрлан Күдерұлы, Амантай Әуелбеков, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі. Тажибай тармайсың ба?